Бүгінде әлемді алаңдатқан індеттің жойылу үшін президент тапсырған төтенше жағдай күшейтілді. Кентау қаласында Қазақстан Республикасы президентінің 2020 жылғы 15 наурыздағы нөмір 285 жарлығын іске асыру мақсатында әлеуметтік объектілерге жүргізілетін рейдтік шараларға қатысатын жасақталған топ құрамы бекітілген болатын. Кентау қалалық ішкі саясат бөлімі Құралбаев, Майлықожа, яғни 12-ші аумаққа арнайы барып, коронавирус індетінен сақтану және алдын алу шаралары бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, сақтық шараларын күшейту керектігін тұрғындарға хабарлап, бірлікте тірлік атқаруға шақырды. Құрметті қала тұрғындары, қадірлі бауырлар, баршаңызға белгілі бүгінгі таңда әлемді тарап жатқан ауыр індет елімізге де келіпті. Сондықтан қала тұрғындарына сіздерге айтарымыз, бір бірімен туыспай, тәртіпке бағыныз, өз денсаулықтарыңызды күтіп, үйден шықпауларыңызды, көпшілік жерге бармауларыңызды сұранамын. Қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы Төрехан Сүлейменов баста бөлім қызметкерлері берілген аумаққа залалсыздандыру жұмыстарын жүргізіп, көпқабатты тұрғын үйлердің кіре берістеріне індеттен сақтану шаралары көрсетілген үндеу парақшаларын ілді. Әрине, бұл індеттен айтылған сақтану шараларын қатаң ұстанып қана ауыздықтай алатынымыз белгілі. Сондықтан да әрбір тұрғын тазалықты сақтап төтенше жағдайға бағынуы қажет. Құрметті қала тұрғындары, төтенше жағдайға байланысты коронавирус індетін алдын алу бойынша залалсыздандыру жұмыстары мен түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Сақ болайық, үйде болайық, жақындарымызбен өзіміздің денсаулығымызды күтейік. Барлығыңызға мықты денсаулық тілеймін. Не выходить, беречь себя и близких, родных. Яғни адамдар көп шұғырланатын жерлерге бармай, үнемі тазалық ұстанып, қоғамдық орындарда бетпердесіз жүрмеуі тиіс. Президентіміз әр қайсымыз өз міндетімізді жауапкершілікпен орындасақ, бұл қиындықтан тезірек шығамыз деп сенім білдіріп отыр. Сондықтан әрбіріміздің денсаулығымыз үшін немқұрайлы қарамауымызды талап етеді. Біз біргеміз. Әрине, бұл қиындықты бірге жеңеміз.